Алматы облысының Еңбекші Қазақ аудандағы Шелек ауылының оқушылары робот техникаларын құрастыруды үйренеді. Аудандағы алғашқы IT-сыныбы осы ауылда ашылды. Жаңа орталықтың жабдықтармен қамтылған. Мұнда оқушылар түрлі модельді бағдарламалар әзірлеп, қол темір құрастырудың қыр-сырын меңгереді. Қазірдің өзінде өңірде мұнда орталықтың 20-сы бар. Облыс басшылары олардың санын жыл сайын көбейтіп, жасөспірімдерді тың технологияларға баулымақ. Ауданда ашылған алғашқы IT-сыныптың жұмысымен парламент мәжілісінің депутаты Зағипа Балиева танысты. Орталықтың құрылуына Нұр Отан партиясы мұрындық болған. Елбасының бес әлеуметтік бастама бойынша қаншама жақсылыққа қолымыз жетіп жатыр. Оның ішінде 52 мың грант бойынша тағы да 20 мың грант қосылады. Оның ішінде 11 мың арнайы IT технология және инновация, техникалық мамандарға көп көңіл бөлінеді. Жалпы Алматы облысында білім беру деңгейі өте жоғары қазір. Мына білім сапасы қазір жылдан жылға жақсарып келе жатыр. Өткен жылмен салыстырғанда қазір әлдеқайда өсті. Балалардың, жалпы жастардың білімге деген құштарлығы, ғылымға деген құштарлығы артып келе жатыр. Оның нәтижесін жылда өтетін республикалық, халықаралық олимпиадалар мен ғылыми жоба жарыстарынан байқауға болады.